Арыстағы жарылысқа кінәлі тұлғалардың барлығы жауапқа тартылады. Мемлекет басшысы бүгін бас прокурор Ғизат Нұрдәулетовке осыны тапсырды. Төтенше оқиға қатысты қылмыстық істі тергеу барысында әділдік алдыңғы орынға шығуы тиіс деді. Ақордаға арнайы шақыртылған бас прокурор президенттің тапсырмасын мүлтіксіз орындауға уәде берді. Сондай-ақ ведомствоның жалпы жұмысы жайлы есеп беріп, азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғауға қатысты атқарылып жатқан шараларға тоқталды.